Армысыздар, эфирде Астарлы Акыйкат, жана силермен бирге мен Дина Төлепберген. Махабат жасқа қарайма, жылды сүйінші жаңалықпен бастап, елді бір шулатқан бұл жұп арада біраз уақыт өткен соң тағы да селт етті. Әнші Шахизада мен оның ғашығы деп танылған Ерболаттың ақиқаты бүгінгі бағдарламада. Өзін қазақтың Алла Пугачевасы деп санаған Шахизада бірнеше ай бұрын жас жігітпен суреттерін жариялап, ел назарына іліккен еді. Бұған дейін үш рет тұрмыста болған Шахизада бұл жолы өзінен 18 жас кіші Ерболат Ержанбаевпен жарасқанын жариялады. Ұяттан жұрдай, жас баланы обал қылып. Олар байға тиюден жалықпайтын болды. Байдан байға шүйгігенде мақтанба сонда? Ұят қайда, намыс қайда, осыдан кейін қалай халықтың қызымын дейді. Ой Алла, сабыр бер халқыма, жүректеріне иман бер. Бір адамнан көңіл қалған соң күш жинап, қайта ер адамға сеніп, өзіңді тұрғызу екінің бірінің қолынан келмейді. Шахизада өте мықты ел. Бақытты тілеймін. Махаббат жасқа қарамайды дегенді желеу етіп, Шахизаданың көңілін тапқан сері сезім үшін сынға да дайын болғандай. И бірінші оны Сердос деген жігіт салды. Неге? Қайда салды? TikTok-қа салды бірінші. Біз олай шынымен шығып кетеді деп ойлаған жоқпыз. И жарты сағаттан кейін бүкіл пабликтерде жаңалыққа шықты. Азанда Нұркезеттен бастап бүкіл жаңалықтарда тарап кетті. Сосын ақыры солай болғаннан кейін дайынсың ба деп менен. Енді ақыры көрейік енді. Болса болар, болмаса ештеңе етпес. Сол моментте біз бір концертке барып қалдық қой. Ол кісі оның үстіне бойдақсы. Алайда махаббат дастаны ұзаққа созылмаған, жұпқа енді көзін үйреткен халықты Ерболаттың мына жазбасы жаңылыстырғандай. Кеше ғана Шахизадамен қол ұстасып, бір күнде келіншегінің суретін қойып, бақытты екенін айтқан жігіттің бұл әрекетін желідегілер түсінбейді ал. Үздіксіз іздегенім менің, үмітім түзбегенім. Сонымен кім-кімді алдап жүр? Осы сұрақтың жауабын бүгін табармыз деген үмітпен біз студиямызға Шахизаданың төртінші күйеу атанған Ерболат Ержанбаевты шақырған едік. Қарсы алайық. Ерболат мырза, сәлеметсіз бе? Алмасты. Қош келіпсіз. Қош келдік. Қал жағдайыңыз қалай? Жақсы, шүкір, өздеріңіз қалайсыздар. Әсіресе мына әлеуметтік желіні оқып қарағаннан кейін мен бір таң қалатыным, әйел азаматтар, қыздар айтса енді, өсек айтса да жарасады ғой әйел адамдарға да, мысалға да. Ал ер азаматтардың бір видеомен звондап, шынымен үйлендің ба деген нәрсесіне мен таң қалдым. Сосын мен айтамын, сендерге не болған деймін да, өсек қуалап, әйел болып кеттің ба дегендей. Сондай қызығушылықтар көп танытты. Айтыңызшы, сонымен күйеу болу идеясы кім автор? Кім бірінші бастады? Негізі Жеңіс Искакова әпкеміз. Енді өнердегі де бұлай да әпкеміз ғой енді. Сол айтты, Ерболат көптен бері шықпай кеттің ғой. Қанша хит әндерің бар. Ол сіздің нау. Бірақ енді әзіл деп қана айтты да, хайп жасасаңдаршы деген сияқты. Сосын біз ондай ойда болған жоқ, мен ол хайп болып кетеді екен. Өзім ондай нәрсені өмірімде бірінші рет мындайға түсіп тұрғаннан кейін маған бір түрлі көрінді да. И бірақ енді әлеуметтік желіге тарап кеткеннен кейін барып, и мына хайп деген осындай болады екен ғой деп қана сездім да мен. Бұл 10 жыл бұрын хит болған Нұрларман әні. Сол заманда ғашықтардың әнұранына айналған туындыны естімеген жан кемде кем. Бірақ орындаушысын халық тани бермейді. Оған себеп Ерболаттың бір сәтте жарқ етіп жоқ болуы. Өзін жұртқа жариялаудың жолын ол енді тапқандай. Шахизаданың сүйгені деп саналған әншінің шынында 15 жыл оттасқан жары бар. Біз 2008 жылы таныстық, 17 қазан күні. Как раз сол кезде «Бегім сұлу» деген ән жарық көрген болатын. Думан деген микрорайон бар ғой бізде Алматыда. Сол жерге бар жатқан кезде бір қыз тұрды, такси тоқтатып. Сосын айнадан қараймын, нормально ғой деп. Сол келдім ғой, сол мен ақша беріп жатыр да маған. Ма деп сосын айттым, мен такси емеспін. Шай апарып сайын деген ғой. Сол жерде телефон алмастық. 2009 жылы 17 қазан күні тойымыз болды Қызылордада.
Бір жылдан кейін? Бір жылдан кейін. Құда түсіп? Құда түсіп, е, сырғасын салып, кәдімі ұзатып, солай алдық. Бұл бар, Құдайға шүкір. Ерәли, Нұрәли, Еркебұлан. Өнер мен кәсіпті қатар алып жүрген Ерболаттың айтуынша, балаларының анасы шуды шыдаммен қабылдағанымен, арасында алауыз болған кездері де болған. Мен сол шығып кеткен кезде мен жібердім видеоны. Осындай болады. Болады деп ше, қалай қабылдайсың деп. Біз тұрды да, е, жарайды, іштеңесі жоқ, оған қатты кетпейді шығар деп ойлады ғой. Сосын екі күннен кейін бастап уже жайлап мазасыздана бастады ғой. Әркім жаңа скрин жасап телефонына жібереді, жан жақтан туысқандар жібереді, жан жақтан давка болады ғой енді. Ақын Қуаныш Жамағұлов деген бауырымыз. Қуанышқа айттым, Қуаныш, мерекемен что-то не тауып жатырмыз екеуміз. Ұрысып, мен қатты ұрысқан жоқпыз ғой енді. Ана үйде жүрген кезде бұрынғыдай бір не жоқ та, қарым қатынас жоқ, бөлек жатып қалған күндер болды деген сияқты. Сен осы жерге келіп осы әңгімені айтып отырғанға ұялмайсың ба? Намысы бар еркек, әйелі бар еркек, қайын жұрты бар еркек ешқашанда бір үлкен жасы 60-қа таяған апаның жігітімін деп тек қана бір болмайтын бір хайп үшін. Әр адам еңбекпен жетеді мұндай атаққа, іспен жетеді. Ал сен бір әйелдің еркегінде біз орыс боламаймыз, сен Галкин боламайсың, Шахизада Пугачева боламайды. Біз қазақпыз, намыс деген болу керек қой. Қалай ғана келіп отырсың сен? Кәдімгідей келіп отырмын, соның нүктесін қояйын деп онда тұрған нүктесін баяғыда қойып тастаған, халық біледі ғой оның бәрі хайп екен, арналы жасалған. Қолың келді, одан кейін білесің, әншілерге шырылдауық шегіртке деген атақты іліп тастады. Сендер сол шегіртке деген атты тағы да соны сылтау қылып жатсыңдар. Ертең халықтың әншілерге деген құрметі жоқ болып кетеді сендердің арқаларың, түсінесің бе? Енді мен ойлаймын, ешкімнің басы шығып көзі жарылып жатқан жоқ. Біздің мысалға елімізді тонап кетіп жатқан кезде де талай қашқындар да жүр ғой мысалға. Оның атынан қанша сөз естіп жатса да әйтеуір жоқ болып кетіп кәдімгі. Енді мен елдің алдында жүрмін ғой. Соның бүгінгі несін жаңағы нүктесін қояйын деп келдім. Мен енді өзім әйел болғаннан кейін, біреудің жары болғаннан кейін сіздің мына әйеліңіздің бір жанын түсінгім келіп отыр да. Ол қалайша көнді екен деген бір сұрақтар мені мазалайды. Сіз міне өз сөзіңізде айтып қалдыңыз, әйелімен тіпті бөлек жатып қалған кездеріміз де болды деп. Менің енді түсінгім келіп жатқан, демек сіз әйеліңізбен алдын ала ақылдаспадыңыз ба? Оның рұқсатын сұраған жоқсыз ба? Видеоны жібердім мен. Видеоны әлеуметтік желіге жарияланған видеоны жібердіңіз, иә? Мінекей көрінеді деп менің ғашығым деп жатқан жерін. Осындай болып жатыр деп мен алдын ала жібердім. Е, бірақ енді іштеңе демейтін шығар, енді көрсе бірақ қатты кетпейтін шығар деді да. Сөйтіп жылы жауап қоя салды, біз оны да мән берген жоқпыз даже. Қалай тарап кететін еді. Ерболат мырза, сіздің сөзіңізде бір нәрсе естіп қалдым. Әйелдер өсек айтса, онда жарайды ғой. Ал еркектер өсек айтқаны маған ұнамады. Олар маған видео звонокқа звондады деген. Бірақ олар өсек айтқан жоқ қой. Олар тікелей өзіңізге звондап сұрады ғой. Өсек айтқанда мынандай нәрсе бар да. Бір әншілерді айтпай қояйын атын ше. Ақын араласамыз да, ол өзінің мысалға дайын тұрған әйелді алды да, жағдай жоқ болып жүріп, дайын бір нәрсе дүниеге тап болды. Альфонс деп мысалға солай да айтуға болады да. Тенш. Мен Альфонс емеспін, Құдайға шүкір. Хайпажор. Просто хайповать еттім, иә, расын айтқанда. Менің әлеуметтік жағдайым да бар, басқа да бар, менде ешқандай проблема жоқ. Мереке мысалы жолдасы Ерболатқа да сеніп тұр, Шакизада апайға да сеніп тұр да. Неге десеңіздер, өйткені олар былай отбасылық араласады ғой. Білет, екеуі де мысалы Шакизада әпкеміз де, Мереке де сол оң сарапшы мырза. Бірақ бұл жерде арада ара суыды деді ғой. Туған жоқ. Бөлек жатты, үйде уже атмосфера басқа болып қалды деген әңгіме бұл. Мереке, бұл жерде ешқандай махаббат деп тұрған жоқпыз. Біз Мерекенің отбасы, Мерекенің анасы, Мерекенің екеуінің балалары туралы айтып отырмыз. Ата ана деген бар да, ананың көз жасы деген бар. Ол жарайды, Мерекеге бәрібір болсын, көне береді. Бірақ сен өзің қайын жұртың мен қайын енең бар ғой, туысқандарың, сен соларды кәдімгі қыздарыңызды бақытты қыламын, алақан ұстаймын деп алдың да, енді мынандай хайп жасап жатсың да, хайп бұл жай ғана. Жүр десе көк тиын да таппайсың ғой, Ереке. Ертеңгі күні мысалға сенің туысқандарың айтпады дейсің ба, өсек деген тиеді, сенің қайын енеңе тимеді дейсің ба, тиеді, қайын атаңа тимеді дейсің ба, тиеді, қайын жаңағы балдызың бар неше түрлі сол жағын неғып ойламадың? Қазақта туысқан деген бар да. Баяғыда біз бір өзіміз туралы өсек естісек қорқатынбыз, ұялатынбыз, қысылатынбыз. Қазір жоқ, мен туралы өсек айтса екен, мені жамандаса екен, мен туралы не айтады екен деп отырамыз қазір. Осыған етіміз үйреніп бара жатыр. Міне адамдық қасиет деген міне осыдан бұзылып жатыр. Қазір елдің бәрі радио тыңдап жатқан жоқпыз. Мен Шалқар радиосында сөйлеймін, таңнан кешке дейін ұлттың әңгімесін айтамын, бір адам мені тыңдамайды. Мен тыңдаймын. А мен жамандайыншы біреуді,
ойбай Шәкизада мен Ерболат сүйтіп атыр деп эфирімді арнайш, елдің бәрі мен тыңдай. Өткен жұрттың бәрі өсектің дағысы келеді де қазір. Біріншіден айтарым, анау атың шықпаса жер өрте дейді қазақ. Енді шет елдерде қаратын болсақ, оған бәрі былай айтқанда нормально дейді, нормально дейді. Сары жолтай пресса дейді. Мысалы, халықтың мен сахнада жүрген әріптестерімді әрқашан жақтаймын. Неге? Өйткені еңбекпен, термен, уақытпен, денсаулығыңды беріп, сонымен сахнаға шығасың. Әр әртіс болсын, олдың бір октава даусы болсын, жоқ оның төрт октава даусы болсын, жоқ ол жаман болсын, жақсы болсын келеді. Біріншіден айтарым жан, 60-қа келген қатын емес, ол әртіс адам, халықтың адам. Екіншіден ол кемпір емес, ол әйел адам. Жаңа мереке айтады, мереке ол әйелі анасы дейді. Шахизада ана әйел. Шахизада ол біреудің қызы. Тұра тұр, сөзің берме. Мен саған айтып отырмын, махаббат жат. Любой возрастта махаббат бар. Мен махаббат туралы айтып жатқан жоқпын. Халықты алдау туралы айтып жатырмын. Алдап жатқан жоқ, бұл алдау. Екі бір-бірін сүйіндірмесін. Бұл ойыннан өрт шығып отырған нәрсе. Жаңағы Мереке ханым, яғни сізге Шахизада ханым берген күйді берген жоқ. Адам айтады, адам біреудің біреуге жүйкеуін қарасаң, қарым-қатынас. Басқа біреуге қарасаң, өзіне ғашық болады. Сіз үлкен қарасаң, қарым-қатынаста өзіңізді маңызды сезінесіз, дұрыс па? Ал әйеліңіздің қасында, әйеліңіз сізді ондай күй бере алмайды. Мысалы, сіз айтады, ата ене балашаға еркек адам ол эгоист әрқашанда. Егер олда қажеттілік болса, сіз өзіңіз маңызды... Асел, жоқ, сіз өзіңізді маңызды сезінгіңіз келеді ғой. Асел, біз қалды байқұбатыр, сен былай қойып кеттің. Асел, былай негізі Паташкенскийді айтайын әңгіменше. Біздің махаббатымыз сіз көрген жоқсыз, мысалы, мен ешкімге жарияламаған жоқпын. Олардың арасында махаббат, мен ешкімге жарияламаған жоқпын. Біз семьяда бақытты жандар. Бұл жерде махаббат емес, бұл Шахизаның қасында өзіңізді жақсы сезінесіз ғой, дұрыс па? Менің әйеліме деген уважением сіз көрген жоқсыз. Махаббаттың куәсі болайықшы, Ерболат мырза айтқан, мен бүгін студияға сіздің жарыңызды, яғни Мереке Сләмбек ханымды шақырған болатынын және ол біздің шақыруымызды қабыл алды. Қошеметпен қарсы алайық. Бір аптадан кейін бір қатты ренжіген бар, онда да ұлым мал кепті, мына біздің папама деп. Басында хайп үшін емес, болған нәрсе. Ананың жүрегінің бар ғой, бірдеңесі келіп шым ете қалды, не істеймін енді? Сосын қол көтерді маған. Қартайғанда құтырды, 60-қа жақындағанда жалғыздықпен қоштасып, жүрегін жаулаған серіні жария еткен Шахизада қалың сынның астында қалды. Әншінің төртінші күйеуі өзінен 18 жас кіші Ерболат Ержанбаев деп таныстырылды. Кезінде оның орындауындағы «Нұрлы арман» әні ғашықтардың әнұранына айналған туынды болатын. Мұнан соң шоу-бизнесте есімім еленбегендіктен пиар үшін осындай амалға бардым дейді. Әйтпесем Ерболаттың заңды жары да, бала шағасы да бар екен. Ендеше студияға Ерболаттың 13 жыл бойы отасқан жары Мереке Сләмбекті шақырса. Саламатсыздар. Ерболат Мереке деп отырайын. Мереке ханым, сәлеметсіз бе, қош келіпсіз. Мен тағы да қайталағым келіп жатыр. Мен үшін бұл оқиғада хит болып жатқан сіздің күйеуіңіз де емес, Шахизада ханым да емес, ол сізсіз. Сондықтан сізге қоятын біздің сұрағымыз өте көп. Жақсы. Айтыңызшы, өзіңіз қай салада жалпы жұмыс істейсіз? Мен білім саласында, мектепте. Аха, қай пәннен дәріс бересіз? Мен ағылшын пәнінің мұғалімін, мұғалімімін. Және психолог болып қызмет атқарамын. Аха, өте керемет салалар. Мынау желіні шулатқан оқиғаны сіз қалай білдіңіз, қайдан білдіңіз? Өзінен білім жолдасымның. Сен жақсы түсін, түсінбей қалма деп алдын ала өзі түсіндіріп айтты. Түсін деп өтініш жасады, немесе бұйрық берді. Бұйрық емес, мен осы видеоны мен айтам дегенше, біздің жаңа Шәкизада көмекші, ол салып үлгірген, ол басқа бөлмеде отырғанда. Тоқтай тұрыңыз, сонда әлгі шығаратуға сіздер рұқсатыңызды берген жоқсыз ба сонда?
Мен көрген жоқ. Сонда Шахизада бастап жатыр ғой осының бәрі. Жоқ, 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 олай емес. Просто біз алтыда қалай болады екен деген сияқты сол кезде біз анау театрда суретке түсірілген нәрсе бұл нәрсе. Құшақтасып тұрсыздар, иә? Иә. Сіздер құшақтасып тұрсыздар. Бір қалжыңдадым да мен жай құшақтап суретке түстім. Есіден кейін ол ойда болған жоқ. Кейін ана видео дайындалған кезде мен құшақтадыңыз, Шахизада қарсы болған жоқ. Ол видео түсіп қалды. Суретке ғана түстік қой ол. Бүтін әйелді жақтайын деп. Неке жоқ, артада ешеңе жоқ, соны құшақтадыңыз. Енді сіздің әйеліңіз жұмыста жүріп, оған бір пациент келді. Пациентпен сөйлесті, пациент жеңілдеді, психолог ретінде ол әйеліңіз жәрдем көрсе, сол кісі кеп, мен сізді құшақтасам бола ма десе, бұл кісі сол кісіні құшақтаса, сіз қалай оны алатын едіңіз? И оны біреу түсіріп, ол шынайы құшақтамайды ол. Жоқ, шынайы, жоқ, еркектер ақылмен жүреді, әйелдер сезіммен жүреді. Әртіс адам. Әртістің тұзы жеңілдейді. Вообще, әртіс адам ең жақсы адам. Өйткені оның жүрегінде иманы да бар, басқаларды да айтпаймын, жүрегінде иманы бар, елге жанашырлығы бар. İmanı var adam өтірік айтпайды. Өтірік айтпайды. Олар өтірік айтқанда бұлар сондай болып қалатын өздері білмей қалды. Сондай ситуация. Ал енді мереке... Сонда бәріне кінәлі бір ісімімшік. Біз білмейтін. Я, әрине, солай болып тұр. Ол тіпті Шахизадан да рұқсат сұрамай, оның аккаунтына өзі жариялай беретін бір бастық па сонда? Сол сұрақты Шәкен келген кезде содан қоясыздар. Хош, сонымен мереке ханым, қазір Ерболат мырзамен бала шағаларыңыз бар ғой. Алланың берген үш ұлын тәрбиелеп отырмыз. Үлкеніміз биыл Алла қаласа Мишель жасқа кіреді. Екіншісі 12-де, үшіншісі 7 жаста. Олар енді бұл жағдайды, бұл оқиғаны, бұл жаңалықты қалай қабылдады екен, ол жөнінде біздің редакторымызға жауап берген екенсіз, экранға назар аударсақ. Бір аптадан кейін бір қатты ренжіген бар, онда да ұлым мал кепті, мына біздің папама деп. Енді балалар білесіз ғой, балалардың жүрегі басқаша болады, иә. Жаңағы хайптың суретін алып келген ғой, енді инстаграмнан көрген ғой. Алып келген кезде қолдаушылары жіберген. Енді балама жібермеген ғой, олар сеттен көрген ғой. Сен папаң ба деп мектебінен сұраған ғой. Сол кезде екінші ұлым алып келіп тұр да маған. Біздің папа ғой деп. Балалар енді особа былай не қабылдаған жоқ, өйткені қасында ғой күнде. Папасы күнде кешкісін үйде, содан кейін неткен жоқ, енді не де болса үлкен ұлдың ішінде болды. Ішінде болды, бізге білдірткен жоқ. Үлкен қазір жеткіншек шақта тұр ғой. Подросток жасты деді ғой. Сол шақта тұр. Содан кейін арасында мама сенде бәрі дұрыс па деп сұрап қояды. Менде бәрі дұрыс, олар ана ашып көрген кезде сұрайды ғой деймін. Сол кезде сұрақ қойғандары рас. Қазақта сөз бар, көрген көрген істейді. Бала кішкентай кезінде санасы толық қалыптаспай тұрған кезде оны түп санасына ол отражаться етеді. Бұл жерде бәріміз шындықты ашу үшін келдік. Мүмкін шынымен бір Шахизада ханымға эмоционалдық сезіміңіз бар шығар. Онда тұрған ешнәрсе жоқ. Соны айтсаңыз болады. Ал егер хайп үшін болса, онда ол мысалы бәрі айтып жатыр, Жан Мұрза айтып жатқаны, неге сіз Төреәлі жаңағы Нұртас сияқты өлең айтып еңбекпен танымай, бір іспен танымай. Сөзіңіз аузыңызда да, мысалға да мен еңбек жасамайтын болсам, мынау Нұрларман деген әнді ешқайсыңыз білмейтін едіңіздер, мысалға Егім сұлуды білмейтін боласыздар. Біздің түсінгеніміз Кешір жаным деген әнді мүлдем халық естімейтін болды. Қаншама еңбек жасадым, Құдайға шүкір. Енді әріптестеріңіз айтып жатыр, Шахизаданы негізі өзі білет жақсы деп. Расында солай ма? Иә, 3 жыл алдын жақсы таныстырған Ерболат, ол әпкен жақсы танитын. Оның рас сөйлеп тұрған немесе өтірік айтып тұрған сіз өзіңіз ажырата аласыз ба? Әрине. Ажырата аласыз, иә? Ендіше қазір экранға назар аударуыңызды сұраймын. Айжан, жай басын бос емес. О! Ғашықсыз. Жүрекке толған махаббат. Жан тұрған. Ол кім? Мен. Бағым Веселі ол кім екен? Аты жөн мен айтпай ақ қояйын, оны сіздерді біліп отырсыздар ғой. Көрдік қой инстаграмнан. Көрдіңіз ба? Ал бізде оның барлығын сырын ашып беретін бейнебаян бар. Да? Ойбай, шпиондар. Шпиондар десек. Ал көрейік. Таптым ау сені. Не деген махаббатай ай? Қалай таптыңыздар бір-бірлеріңізді? Жоқ, енді ол ана мынандай ғой, Ерболат өзі негізі көптен осы сахнада жүрген әнші, жақсы әнші. Сосын жағы әпке бауыры болып кеп қойсаң. Әпке бауырдан басталды ма?
Шахизада. Сосын ана жүрекке, ананың жүрегінің бар ғой, бір деңгесі кеп шым ете қалды. Не істемеді? Жасар жағына тоқталсақ. Негізі 18 жас. Сіз психолог ретінде білесіз ғой, адам арақ бірінші рет өмірінде ішкен кезде алқаш боламын деп ішпейді. Просто ала дәмін көреді. Сол түбі какой-то процент алқаш болып кетеді. Негізі, мен өзім адам баласын жаман ойламайды екен. Ол кісі қалай бар, солай қабылдадым. Әңгіме басталған кезде, бағана Ерболат мырза әңгімені бастаған кезде айтты, арада бір суды, бөлек ұйықтаған күндеріміз болды деген. Бір екі-үш күн ақ қана болды. Екі-үш күн жақпау деген нәрсе үлкен нәрсе. Дания болғандықтан. Ұрыс болған ғой. Иә, болады иә. Болмайтын нәрсеге. Енді бір бет-беті ойбайды ұрысқан жоқ па? Болмайтын нәрсеге, енді кішкене нетіп қаламыз ол. Кішкене нетіп қалдыңыз? Не ол? Енді бір сұрақ қояйыншы мен. Екі жын сөзге келіп қалдық. Сол кезде ешкімнің отбасы идеал Сен оның қасында жанып тұрдың, жарқырап тұрдың. Бұлай, сонда әңгіме болды. Бұлай ғой, біз бағанадан бері айтып жатырмыз. Мерекенің табиғатында қызғаныш деген. Мереке өзі көріп тұр ғой, күйеуін сүйеді. Жаман қызғану деген жоқ қой. Ондай жоқ мен. Оған ешкімге жоқ. Неге 2-3 күн бөлек жатып қалдыңыздар? Ой, ұрысып қалған ғой енді, болды сол. Неге ұрысып қалды? Да, мен күйім, не істеуісіне күйім бар. Бар жатпа жаныма деді. Мен мәселесін айтып берейінші, ұрысып қалған, иә. Толығын айтып берейінші. 2-3 күн емес, бір 2 күн ба болды. Енді басында түсінген жоқпыз ғой өзімізде. SMS-тер келді, жан-жақтан мысалға скрин жасап келіп отырды. Сол кезде сондан саған бақыт тілеп отырмын, осыны істетті, мен әпкем ғой деп. Мысалы, соны айтып отырмын да мен. Мысалға бүгін осындай Ерболат келді де айтты осылай. Шахизаданы құшақтап бір суретке түсіп хайп, енді атақ қуай осылай деді ғой сізге. Ертең хит боламыз деді. Ертең күні мереке ренжімеді мен. Төсекте жатқан сурет керек екен, ақ халық сенбей отыр десе. Көнетін бе едіңіз? Жоқ, енді ол артық кеткен болады. Мынау артық кеткен емес пе? Енді ондай нәрсеге бармаймыз. Біздің қазақ әншілер оған бара алмайды, жан. Сіз айбасына қай біз демеп қой ғой. Қазақтың еркегі бөтен әйелді ешқашан құшақтамаған. Бөтен әйелдің байлаушы түскен кезде еркектер тоқтаған, соғыстар тоқтап қойған. Ол айтылады, бірақ оны істеліп жатқанымыз көрмейміз ғой. Ол тарих. Хабардың басында айттыңыз, егер сол SMM-шік бала салып жібермегенде ешнәрсе болмас еді. Яғни жаңағы болған факт, это было басында хайп үшін емес, болған нәрсе. Ал оны біреу түсіріп алып, желіге тастағаннан кейін хайп болып кетті. Яғни бастан бас ол хайп үшін жасалмаған нәрсе. Сұрбалып деген былай болды. Жоқ, Шахизада ханым ол оған сезінетін как бы. Она стоит этого, да? Может вы име сіз оған басқа эмоциялар сезінетін шығарсыз. Тура айтам соң. Жоқ, сіз мүмкін оны сыйлайтын шығарсыз. Әйел ретінде енді бір героиня сіз айтайын десіз. Бар қарасаң ең болады. Енді мысалы жай просто айтады ғой мынандай легкий флирт. Тұра тұр, сөз бөлме. Сол өткен кезде бәрібір әйелге кім қызықпайды? Әдемі әйелге. Мен айтқым келіп отыр. Мысалы маған да қызығады, әлігін күдейін қызығады. Енді мен айтайын, мен айтайын. Молодец! Молодец! Мен айтайын, жан тұра тұршы. Шахизада молодец! Я на очереди деп қойсаң. Шахизада қосқалайып керек, кеңіз. Маған ондай келіп атқан жоқ, кеңіз. Менімен бірге клип түсіру, мені әйгілеу, жариялау, ол сіздің талабыңыз болды ма? Жоқ, өзінің талабы. Неге үйттіңіз? Әдемі хайп болып жатыр ғой, бәрі сеніп жатыр, сіз шақырып жатыр. Өйткені былай болды да, Дина ханым, мен сізге айтайын. Хайп жалғасып жатты, күнде давка, звондауктар көп енді. Мен біреуін алсам, біреуін алмаймын, таныстар бар, таныс емес бар, достарымнан звондайды да. Шәкизада әпкеммен күнде сөйлесеміз ғой, біз тойға мысалы заказбен барып жатамыз, дуэт айтып. Сол үшін осы хайпты біз тоқтататын кезде біз адал досым деген ән жазғанбыз. Біз доспыз жай ғана деген сияқты. Осымен аяқтаймыз деп Европаға барған кезде мен бала шағамды Алла берсе Европаға апарайын деп отқан тұғынмын. Бәріміз жиналып кәдімгідей. Сол жерден мен мысалға мерекені сол жерден көрсетемін. Сонда клип сол жерде түсу керек болатын. Қазір көрсететін клип. Неге енді ертерек болып кетті? Өйткені ертерек болғаны сіздерге айтайын, YouTube-та Шәкизаданың күйеуінің төртінші күйеуі деп айтыпты да, бір пабликтер бар ғой, өзі қуалағанда. Солар айтты, ұрып тастап кетіпті деген, мен сөз қатты тиді да маған. Ұрып осындай өлексесін шығарып, ұрып тастап кетіпті деген деген. Сосын мен ойландым да, давай онда тезсіз, мен сүйесем сүйемін деген Күнсұлу Түркпен деген қарындасымыздың әнін осы жарыққа шығардым, бейне баян түсірейін дедім, сөйтіп түсіргенбіз. Мереке, қараңызшы, Ерболат сіздің күйеуіңіз, сіз оны сүйесіз. Қазақ еркектер мынандай бар да, эгоизм деген бар. Мысалға барлық Ерболат үшін де қазіргі таңда, иә, Ерболат саған келіп айтты, жаңа мен осылай хайп жасайын деп жатырмын, үлкен әйелмен жүрейін деді. Сен, сіздің ата анаңыз бар ғой, иә? Бар, иә. Туысқандарыңыз бар ғой, сізге звондап сөйледі ғой. Жүрегіңізде бір кірпігің қалды ғой, кірпігің бәрібір кішкене болса да қара бір түйнек қалды ғой.
Siz bu Ерболаттың қара тиеп қана келмейді ғой жаңа. Жоқ, маған мәселе емес, тиеді ғой, тиеді ғой. Көңіліңізге тиеді ғой, негізі ол өтірген емес қой жаңа. Жоқ, кірбіңге жаңа 2 күн екі қалды. Жатпаған кезде тиіп араларында болды. Ерболат бұл жерде қатты егайсыз кеткен. Жан, бұл жерде бар ғой, сендер әйелдің ішкі дүниесін түсіне алмайсыңдар. Әйел болсын, болмасын қызғаныш келеді. Мұхаммед пайғамбарларымыздың әйелдерін қазанға бастар сыймаған деп естіп отырмыз ғой. Сондықтан да әрине қызғаныш болады. Я қызғаныш болады. Жарайды, бұл сұрақты басқаша қояйық. Сонымен Мереке ханым, егер жолдасыңыз тағы да басқа бір әйелмен тағы да бір хайп жасайық. Осыны айтып отыр едім мен де. Е, мен де бағана қойдым. Танымал болмай жатыр десе. Жата тұрайық десең, байқа жатқанда түсіреді. Жоқ енді. Осы жан сен ойың бәрі темный болады дегенде. Келісесіз бе? Жоқ. Баста тұрмыс құратын кезде мен өзім таңдап тидім ғой. Өнер адамы керек маған. Мен қайтсем де өнер адамына тұрмысқа шығуым керек деп. Бұл кісі болмай, басқа кісі болып қалса да сол жаққа да шығып кетеміз. Өнер адамын таңдағандықтан жаңа айтып жатырмын. Кісілердің түсінігі мүлдем басқаша болады деп. Мен бастысы менің қасымда. Түрлі пікірлер айтылып жатыр. Біреулердің ойынша сіз ыңғайлы әйелсіз. Екіншілердің айтуы бойынша сіз дана әйелсіз. Бастысы бақытты әйел болыңыз. Амин. Бұл тірлігі үшін Шахизада өкіне ме? Әлде ұмыт болған әншінің бағын аштым деп міз бақпай ма? Жарнамадан соң жалғаймыз. Мынау да ақиқат майда. Мұнда боямасыз болмыз. Ақиқат жоқ бұл жерде. Бұл шоу. 12 жыл бойы астарлы ақиқат тек бұқпасыз боямасыз болмысты көрсетеді. Ерболатқа тиіп алам керек болса мысалға да, оны Мереке жақсы біледі. Атың шықпаса жер өртер. Махаббаттың жас талғамайтын тылсым күшін жалау етіп, желде жұртқа жария болған жұпты бірі жақтаса, бірі даттап әлек. Көп жылдар сахнадан алшақ қалған Ерболат Ержанбаев, мұның бәрі өнерге оралу үшін жасалған жымысқы жоспар болды дейді. Әйтпесем, Шахизада оның көңіліндегі әйел емес екен. Атақ қуып, алты алашқа танылғысы келген әншінің заңды жары, күйеуімнің хайпына көнуден басқа амалым болмады деп отыр. Төртінші жігітім деп қымсынбай қалың қазақтан сүйінші сұраған Шахизада әріптесінің ақиқатын растай ма? Дәл қазір білеміз. Өй, әйелім қайда? О! Құлатаға түсіріңдер, құлатаға! Қайып жасаңдар дейді. Жаным сол менім, сестренкам. Ал, не дейсіңдер енді? Ойбай, ұрыспай төбілесіңдер деп айтқым келеді осындай. Кішіден, Дина сәлеметсіздер. Сәлеметсіздер, иә. Қалайсыздар, амансыздар ма? Шахизада ханым, әңгімемізді бастамас бұрын, ең алдымен сіздің творчествоңызға бір шолу жасағым келіп жатыр. Өйткені сол бір тарихтан да сұрақтар туындайды. Шахизада Байбатжанова бүгінде Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі, эстрада жұлдызы. Дегенмен оның танымалдылыққа жету жолы оңай болған жоқ. Әнші Арыс қаласының тумасы. Ол бала кезінен өнерге құштар болды. Мектеп бітірген бойда Алматыға көшіп, эстрадалық студияға түсті. Шахизада шығармашылық өмірінің 8 жылын Петропавл қаласындағы филармонияда қызмет етуге арнаған. Бұл махаббат па, достық па, өмір ай, бақыт пен уақыт, саған ғана әндерінің орындаушысы. Саған ғана көңілім алам, сенен ғана бағымды табам, өзге жаннан артық қой бағам. Қазіргі уақытта бірнеше жеке кәсібі бар бизнес вумен шетелде көп саяхаттайтын жұлдыздардың қатарынан. Екі немересі бар әже статусында болса да, жас қыздарды шаң қаптыратын сымбаты бар Шахизада бүгінде жас жігіттердің назарынан тыс қалмауда. Маған келген ер азаматтар менен күш қайрат күтіп тұрады да, көмек күтіп тұрады. Білмеймін не екен. Үш рет тұрмыс құрғаныңыз рас па? Иә, рас. Күйеулеріңіздің есімін білсем бола ма? Асқар. О, баламның әкесі.
ол енді 19 жаста екіміз махаббат болып, тұрмыс құрып, солтүстік Қазақстанда бүкіл қиыншылықты өтіп, бір ұлды болып, ол жасым деген. Енді болды, арамызға адамдар түсті, ішімдікке салынды. Сосын енді мен өнер адам болғаннан кейін отыра алмайтын адаммын ғой. Білесіздер, осы уақытқа дейін жыбырлап, тіршілігім бар, әнім, тірлігім, өнерім деп жүрген. Отыра алмадым, сосын екеуміз екі жаққа кеттік, жарайды. Ал енді екінші тұрмыс ол кезде сіздер жалғыздық деген нәрсені білесіздер ме? Жалғыз өзім үйден 40 градус температурамен жатырым. Шай қойып беретін бір адам жоқ қасында. Су беретін адам жоқ. Өлуге дайын жатырмын ғой, тура бар ғой. Сосын төсегім жанында айна бар. Иә? Не шкафтың. Соған қарап өзіме әңгіме айттым, жынды адам сияқты. Не ағып жүрсің сен дедім. Шахзада, сен әнші болып атақты болғаныңды айтайын. Мынау не жатсың мына бешара? Саған шай қойып беретін қасында адамың жоқ қой. Не сұмдық мынау? Срочно тұрмысқа шық деп өзіме өзім осылай айттым. Сонда сезім, ол бақытты сезім. Сезім емес, расчет болып тұр ғой, иә? Иә, сөйтіп жүріп екінші тұрмысты құрып 8 жыл тұрдым, бірақ 8 жыл тұрғанда мен ол жігітті сүйреледім. Оны көтеріп директор қыласын, оны деген мақтаныш еді, менің жолдасым директор деп бәріне мақтанасын, асеке, асеке. Ең соңына келген кезде артын көрсетіп кетеді де. Сосын бетіп қарайсың да. Мейленді садақа не болған күнде де жағдайын жасадым ба, кетсін, арғай бақытты болсын деп өзім үйлендіріп жіберемін. Сіз ер мінездісіз, сол сияқты, сол үшін сізге әйел мінезді еркектер тартылады. Мысалы, сіздің қажеттіліктеріңізді еркек сияқты шай құйып берсе, маған қараса, керісінше әйелдер, о жоқ, еркектер сонда әйелді қалайды ғой. Әріптестеріме рахмет, түсінгеніне рахмет. Енді қараңыз, Дина, үшінші жолдасында, мен шын айтайын, үшінші жолдасында ол мықты ер азамат, мен айтар едім да, негізі ол ер азаматты көпшілік білет, батыр деп айтады екен. Мен оны білген жоқпын. Әйел құлақпен жақсы көреді, әңгімен, иә, жақсы көрем, күнім, айым, сүйем сені деп күнде таңертең кешкен музыка қойып тұрса. Иә, таңертең қоятса сүйем сені, кешке ұйықтайын деп атсам сүйем сені, әрбір әйел сенеді. Мен де жауап берейін деп сонау түрік еліне бүкіл дүниемді тастап, балашағам тастап, сүйіспеншілікпен мен түрік еліне көшіп кеттім. Ал барып, керісінше оның жағдайын жасап бастадым тағы да. Өйткені оның жағдайы жоқ екен ол жақта. Сосын қол көтерді маған. Содан кейін мен сразу өзімді жинадым да, осы жасыма келгенде мен таяқ жеп еркектен мен қалған өмірімді сонда мен таяқ жеп өмір сүруім керек па? Бұл маған соншалықты қол көтеретіндей не істеп жатыр дедім. Квартирасын өзім снимать еттім жағы, жалдап тұрдық. Тамағы менің мойнымда, киімі менің мойнымда. Мысалға деймін да, көпшілік оны білмейді. Көпшілік оны түсінбейді. Ойбай, Шахизада үйленеді екен де тастап кете береді. Үйленеді, тастап кет. А, менің әпкем айтады. Үйленгенді қойсайшы деді. Тұрмысқа. Саған үйленсін да, дұрыс айтқан екен. Тұрмысқа шығу керек. Дұрыс айттым мен. Сонда ғана ойланып қаппын мен. Шында да мен үйленеді екен еркекке. Мамасы 80 жасқа дейін бәрін тартты. А папасы қайда болды? Папасы қасында болды. Значит, туған әкесі? Туған әкесіне кішкене іштей бір нелер бар, претензиялар бар. Мен кішкене кезімнен әкеме риза болған жоқпын. Ол рас, ренішім бар. Оған күмән болмады. Жоқ, шын айтам. Е, бала кездегі травма болады ғой. Өйткені әкем менің көзімше кішкене кезімде анамды ұратын. Сондай менде реніштер болды. Сол әкеңізді кешірмейінше, бұл сценарий қайталана береді. Басты тақырыпқа оралатын болсақ, Ерболатты күйеу етіп көрсету кімнің бастамасы болды? Осы 40 жыл сахнада жүріп, мен талай ер азаматтармен өлең айттым. Бірақ неге екенін білмеймін. Сол ер азаматтар маған қосып қоя береді. Соны түсінбеймін. Сұлусыз ғой. Ай, рахмет жаным сол. Басқа бұқаралық ақпарат құралдарына шығып, бұл менің күйеуім, жүрегімді бүйтті, сүйтті деп айттым. Мен айтқан жоқпын. Сіз қайдан білесіз кімді айтқанымды? Мен қалжыңдап отырып айттым. Ол шоу. Онда мен сізге көрсетейін қайтадан видеоны. Ол шоу. Мен оны білемін, ол жерде болдым. Не деген махаббат ай. Қалай таптыңыздар бір-бірлеріңізді? Жоқ, енді ол ана мынандай ғой. Ерболат өзі негізі көптен осы сахнада жүрген әнші, жақсы әнші. Ана жүрегінің бар ғой, бірдеңесі кеп шым ете қалды. Не істеймін енді? Жақсы жағына тоқталсақ. Негізі 18 жас.
Ол шоу, қыздарай деген шоу. Сонда қалай, алдын ала, тоқтай тұрыңыз, тағы да сұрайын. Сонда алдын ала келісіп алдыңыздар ма? Қасыңызда отырған сізге ойбай солай ма деп сұрақ қойып отырғандардың бәрі алдын ала келісіп алдық. Ол шоу, қыздарайдың жасаған шоу. Мен мұндай шоуды қолдамаймын расында. Халықтың алдында кешірім сұрадым. Мен бәріне айттым, ренжімеңіздер, сіз алданыңыз деп. Енді қайтем мен шоу ғой ол дедім. Өткен менен сұрады. Халық кешірді ме? Үлкен сұрақ. Үлкен сұрақ. Біз әлеуметтік желіні ақтарған болатынбыз. Сіз мінеке осыңдары хайп дегеннен кейін елдің не жазып жатқанын қазір экраннан көрейік. Сұрағына жауап беруге тырысамыз. Мен бәрін оқып отырмын, білем. Осындай хайп бола ма? Сіз немере сүйіп, келін түсіріп отырған жан емессіз бе? Ол мен келіннің алдында не абырой қалды енді? Бұндай қылық қазақ менталитетіне жатпайды. Масқара, халықтың алдына шығып махаббат жасқа қарамайды. Арамыз 18 жас деп мақтағаның қайда? Ұялсайшы, абыройдан жұрдай болдың ғой. Ерболаттың несі кетті? Масқараң шығып сен қалдың. Елдің бетіне, келін баланың бетіне қалай қарайсың? Өлімнен ұятың күшті деп санайтын қазағымның қор болған бір әйелі болдың ғой. Явны екеу айырылысып кетті, үй тастап кетті деп намыстанып солай деп отыр. Қаншама бағдарламаға шықты ғой, типа ерлі зайыпты болып. Хайп болса қоймай, ерлі зайыпты сияқты жүрдіңдер ғой. Өтіріксіңдер ма? Халық сендерге ойыншық па? Бұндай комментарийлер өте көп. Диваны баяттыр ғой, жаза береді ғой арқасы. Бізге былай деді, айтып жатыр ғой, Пугачева мен Галкин деді, күлдім, жарайды. Негізі балаларың немерең дейді, мен өзімнің жеке өмірімде ешкімнің шаруасы болмасын. Енді мен сізге айтайын, мен өнерде жүрім, қаншама әншілер кейде гастрольдік сапарға шыққанда. Күйеуі бар әншілер, мұңын шағатмаған. Сонда кезде мен жұбат аламын. Өткені қателікті көрген, қателігімді жеңген адамым мен. Сол көріп-көріп. Дұрыс қой, адам жасағаныңызға өкінесіз бе, әлде жоқ па? Тоқтай тұрыңыз қазір. Енді қараңыз, қараңыз. Жазады. Олар мен жақсы білмейтін адамдар, өсек айтқыш адамдар. Жазады. Жарайды, олардың ісімен қаруамыз жоқ. Біз сізге сұрақ қойып жатырмыз. Дұрыс қой, мен жауап беріп отырмын ғой, не үшін жауап беріп отырмын. Енді қараңыз енді. Мен балаларым керісінше хайп жасайық, мама. Керісінше қалжыңдап. Олар мен өткені басынан аяғына дейін ішкіз дүниемді не ойлайтынды. Мен олар туралы не ойлаймын. Мен не ойлайтынды. Менің балашағам 100% білет. Хайпқа аты да заты да құмар жұптың ендігі жолы екіге айырыла ма? Шахизаданың көзіне түскен келесі күйеу кім? Жарнамадан соң жалғастырамыз. Елден кешірім сұрамаймын. 60-қа таяған Шахизада Байбатшанованың өзі қартайса да көңілі қартаймағандай. Желде ескен желі жаңалықтарында 4-ші рет тұрмыс құрып, өзінен 18 жас кіші азаматтың жүрегін жаулады, тіпті 3 баласы мен жарынан тартып алды деген қауесеттерді әнші теріске шығаруда. Тасада қалған талантты әріптесімді танытқым келіп еді, ойымнан өрт шығарын ойламаппын, дейді ол. Ал осы хайп болып жатқан уақытта Мереке мен Ерболаттың арасында не болып жатыр екен деп ойладым. Сіздерде мынау да шоу. Мынау да шоу. Ақиқат майда. Бұнда боямасыз болмыз. Ақиқат жоқ. Намысыма қазір тимеңіз. Бұл шоу. 12 жыл бойы астарлы ақиқат. Тек бұқпасыз, боямасыз болмысты көрсетеді. Мен айтар едім. Мен мысалы кемеседім. Мен сізбен келіскен жоқпын. Мен сұрақтарды сізге төтесінен қойып жатырмын. Мен кемеседім. Барлық сұрақты халықтың қойып жатқан. Мен сізге қоямын деп. Менің бағдарламамды сіз айтқан анау шоулармен теңестірмеңіз ешқашан да. Неге ашуланып жатсыз? Ашуланып жатырмын. Қазіргі болып жатқан шоу. Шоу емес пе, Шахизада, сіз кәдімгі 12 жыл тоқтыш. 12 жылдық репутациясы программаны шоу деуге құқың жоқ. Келіп, өзіңіз осы жерде отырып ал. Оны айтып айтқан. Суға болмайды, қойыңыз. Сіздердің жасап отырғандарыңыз шоу. Шоу сіздердің шоу. Тоқтай тұрыңыз. Сізге ұнамаса немене келесіздер? Сіздер ұнады ма? Келдіңіздер ма? Бұл жерде ақиқат айтылады, содан кейін келіп отыр. Ақиқат айтты. Мен де айтып отырмын ақиқат. Басында хайп шоу деп жатырсыз. Басында хайп керек болды. Бұл программада шоу бар.
Любой программада шоу бар. Жарайды, мен сіздің сыныңызды қабылдамаймын, сондықтан сіздің сыныңыз өзіңізді қала берсін. Мен де қабылдамаймын, өйткені ойым таза. Менің сұрағым, бастама кімдікі болды? Кімнің идеясы? Кім бастады? Бастамасында айтты ғой, басында. Мына кісі айтты ма? Екеуміз қосылып құшақтасып суретке түсейік деді ме? Бір мен. Концерт болды. Сіздің инстаграмыңызда шықты алғашқы. Қараңыз, Дина. Бастамасы болдыңыз. Жоқ, мен емес, тұра тұр. Кім? Басында, бастағанда, айтып отырым ғой, басында, ең басында, менің жанашырлығым болды. Шын, ол мұны білет, білет. Концертте отырып, фотоға түсіп, Жеңіс отырып, әзілдеді, Искакова, қайып жасап жүрмейсіңдер болсын деді. Мына балаға бір көмек керек еді деді, мұны. Яғни бәленің бәрін бүлдіріп жүрген, бастаған Жеңіс Искакова ол бүлдірген жоқ, ол бүлдіргенді ойлаған жоқ. Ол әзілдеген жоқ, ол да бір шоу жасағысы келді. Дұрыс қой енді. Сіздер сондықтан әзілдеген деп қабылдадыңыз. Ауырына көмектескісі келді. Дұрыс қой. Шықсын, эфирге шықсын, сахнаға шықсын. Сахнаға алып шығып атырмын, дуэт жазып атырмыз, тойға апарып атырмын. Мене қандай кінә бар? Мен көмектескім келіп жатыр. Онда тұрған не бар? Махаббат туралы айтып. Тоқтай тұрыңыз. Суретке. Қазір былай болды ғой. Отыр. Ал енді былай істейік, халық отыр ғой. Ал құшақтасып отырып суретке түсейік. Ал сонда не, бұл мен байым болу керек па? Сіздер сондай жасап отырсыз. А сонда байым болу керек па сонда? Мен сізбен қасыңызда отырамын да. Инстаграмға солай салыңыз. Мысалға, любой тойға барасың, өнер адамдар құшақтап бетінен сүйіп, бірақ қысып құшақтап сағынышын білдіріп жатады. Сонда бізді фотоға түсіріп жатады. Сонда сол еркек пен әйел жасап қалу керек па? Осы хайпты ұсындыңыз ғой, Жеңіс ханым. Неге сіз именно құшақтасу туралы әңгіме айтып жатырсыз? Халықтың бәрі сіздер солай салдыңыздар ғой. Ол махаббатым жаным деп. Сен төсекте бірге болған жоқсың ғой мен. Ой, жоқ, Шахизада хан. Сіз айтасыз ба? Бұл жерде қараңыз, екіміз үстімізден не, төсектен шықтың ба сен осылай әңгіме айту үшін? А неге құшақтасың? Сіз білмейсіз. Сіз инстаграмға солай салдыңыз ғой. Неге мына әңгіме болып отыр? Сен осыларға мақсатың осы жаққа келу болды. Атын шығару көмектесін дедің. Абай осылай хайп ұйымдастырады деп өзіңіз айтып отырсыз ғой. Мен тұра тұрыңыз. Қанша өнер адамдары, қара көз бар, қанша Мадина бар, қанша өнер адамдары телефон соғып, молодцы деді. Өте керемет хайп жасапсыздар. Бәрі қолдады. Оған не дейсіз? Қолдады. Бұл жерде әңгіме құшақтасқанда емес, әңгіме мен құшақтағанда ол бауырым ретінде құшақтасып, жақсы көріп, сағынып құшақтасын. Не деген ойларың арам еді сендер? Біздің ой емес ол. Ойларың арам. Ойын болмаса өзің айтып отырсың ғой жаңа құшақтасқанда. Менің ойым егер таза болмаса, менің ойым таза болмаса, Ерболатқа тиіп аламын. Керек болса мысалға да. Сіздер оны Мереке жақсы білет. Бірақ мен ондай тірлікке бармаймын. Еш уақытта біреудің семьясын бұзған емес. Мереке қайдан біледі оны? Менің жігітім бар екенін де бұлар біледі. Мен жігітім бар. Өздеріңіз хайып жасап, халыққа жабасап отырсыздар да. Халық солай ойлаған, халық өзі кінәлі, халық өсек ішеді. Халыққа қара жауап отырсыз. Сіз тұра тұрыңыз, сіз жан, сіз түгілі менің қасымдағы жігітімнің өзі түсініп отыр ғой хайпты. Енді не бүйтіп айтасыз? Мысалға деймін да, мысалға. Онда сіз неге айтасыз? Халықта неге көресіз? Халық комментарий жазды деп. Сіздің ойыңыз дұрыс болмай тұр ғой. Қабілет емес ол. Мен түсінгенім бойынша Шахизада сіз өзіңіз бастадыңыз. Әзілді шындыққа айналдырайық дедіңіз. Бұл жерде ешкім олай болады деп ойлаған жоқ. Ешкім еш нәрсе айтқан жоқ. Ол тек қана жаңалықтардан біліп танысты. Дұрыс па? Подписчик керек. Жаңағы инстаграм көбейту керек. Сахнаға шығару керек. Ән айту керек, дуэт айту керек. Сонымен жоспарыңызға жеттіңіз ба? Мен көмектестім, әлде де көмектесем. Міне Мереке бар, бірге жүреміз. Тұра тұрыңдаршы, Ерболатты мен жақында ғана білгенім болмаса, бір қатты араласып етпей білмеймін. Мен бірақ Шахизадан білемін. Шахизада өте жақсы адам. Ол бәріне көмектескен. Сол жақсынан жаманшылықты қазір осына басына таяқ. Кешіріңіз, ендігісін. Бұл ниеті көмек болды ма? Әлде керісінше теріс айналып әрине, бұл енді қазір шын өзі өміріне бұл өзіне бір урок дейді ғой, сабақ. Ал енді жаңа айттым мен басында екі сөйлемей. Оны сіз айтып жатырсыз, Шахизада соны мойындай ма? Бұл сізге сабақ болды ма? Мен ойым таза, маған ештеңе болып жатқан жоқ. Жоқ. Мен ештеңе жаман ойламаймын. Жоқ, мен сабақ дегенім ол қандай? Екінші үйтіп керек жоқ. Біреудің жағдайын жасауға. Адамдарды әлсіздікке қолдауға болмайды. Аяқ болып басыңа тиеді. Дұрыс. Қараңызшы, адаспайтын адам жоқ қой? Әрине. Бәрі идеал емессіңдер ғой? Иә, дұрыс. Мойындайсыз адасқаныңызды?
Жоқ, мен адасқан жоқпын, мен көмектестім. Жоқ, бұл жерде адасты емес. Бұл халықтан көмек сұрады ма? Ерболат сізден көмек сұрады ма? Адасқан жоқпын, мен сізден көмек сұрамадым. Құдай адастырмасын мені. Мен адасқан жоқпын. Ерболат сізден көмек сұрады ма? Ерболат көмек сұрасын сұрамасын мен сездім, Ерболатқа көмек керек екен. Сен ертеңгі күні Шахизаданың 4-ші күйеуі деген атпен мәңгілікке кетіп қаламын деп ойламайсың ба? Кетпейді. Мәңгілікке. Өйткені сені осы арқылы танып жатыр деп жатыр. Қарагөз апай айтып жатыр, сені осы арқылы танып жатыр. Сіздер таңдыңыздар ма Ерболатты? Оған көрермендер, көрермен. Таңдыңыздар ма? Қараңыздаршы, 4-ші күйеуге тием ба, 10 байға тием ба, это менің өзіңіз білесіз, Ерболат айтып жатыр. Біріншіден, тұра тұрыңыз, тұра тұрыңыз. Халықтың адамы болса, мен халыққа мен жамашылық жасап жатқан жоқпын. Әдемі әнімді сыйлап жатырмын. Әдемі әнімді тыңдап жатыр. Әдемі әнімді сұрап жатыр, тойға шақырады, концерттен күтеді мені. Халқым сол менің бағалайтын, мені кісілерді бағалайды. Онда неге хайп жасап халықты кінәлайсыздар? А жеке өмірімде шаруаң болмасын, ешкімді айтамын. Хайп жасап неге халықты кінәлайсыздар? Қараңыз, кінәлап отқан жоқпын. Өздері жазады, ақылсыздар олар. Комментарий жазған өсекші. Осы жерде мен кінәлап отқан жоқпын. Әркімнің аузына қақпақ бола алмаймын. Халықта кешірім сұрайса керек болды. Олар миллион халық. Мен жалғызбын, мен бәрінің аузына қақпақ бола алмаймын, айналайын. Бағдат Сейіт деген әншіні шығардым. Ресторанда жүрген, ресторанда. Апа, оны бәрін білеміз. Мысалға да, екі ай шығардым, бәрі ұнатты, әдемі дуэт, әдемі керемет, бірақ қосып қойды бачымута. Неге қосып қояды бізді? Соғы енді қазір. Өйткені біз ән айтып, махаббат туралы ән айттық. Өмір махаббаттан тұрады. Шәке әке. Шахизада, халықтың сенімімен ойнамаңыздар. Халықтың сенімімен ойнамаңыздар. Бірақ нәрсе, халықтың сенімімен ойнамаңыздар. Сенімімен ойнап жатқан жоқпыз. Халық біледі. Естиді ғой, құрсын. Халық біледі, кімнің кім екенін. Қараңызшы. Сіздің аузыңыздан шыққан сөздер. Ешқандай сезім жоқ қой бұл жерде. Махаббат туралы ән айтамыз. Сонда не қосалмаймын? Халыққа сөз адамды өшіреді, өсіреді. Жоқ қылады. Бір ауыз сөз бар ма? Сұрамыз бар. Бір сөзіңіз ғой жаңа ғой енді. Ол мен өзім жүрегім туралы айттым мен. Ол жерде аналар қосып жіберген ғой. Одан кейін қосып қою баяғыдан болған. Негізі баяғыдан келе жатқан нәрсе. Бір ғана сұрақ. Өкінесіз бе? Ақ жасайсыз ба? Ешқандай өкінбеймін мен. Өйткені мен ешкімге жамашылық жасаған жоқпын. Сіз өкінесіз бе? Мен өкінбеймін. Өзім жасаған нәрсе болды. Біз тағы да дуэт жазамыз. Әділ төрелігін сіз беріңізші. Отбасыңызды сақтап қалуға тырысасыз ғой, иә? Сам жасатпаймын. Келесі. Мен жасатпаймын. Біз айырылып кеткенде Құдайға шүкір. Мейірбел деп көне бересіз бе? Жоқ. Мерекесіз. Жоқ, көнбейсіз. Біздің махаббатымыз ешкім көрген жоқ қой әлі. Сізге өтінішім, әйеліңізді құрметтеңізші. Бақытты, екеуі бақытты болсын. Әркім балаларын бақытты. Анасы. Жақтарымызды ешкім көрген жоқ қой. Артыңызда ұлдарыңыз бар. Артыңызда ұлдарыңыз бар. Сіз қазір осының бәрін айтып жатырсыз, иә? Бірақ кешіріңіз, 13 жастағы, 12 жастағы ұлдарыңыз бар екен. Мен оларға қандай үлгі беріп жатырмын, қандай өнеге беріп жатырмын деп бір ойланыңыз. Балаларыңызға енді сіз көмектесуіңіз керек. Сау болыңыздар.